Қайырлы күн достар, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін духовканы қажет етпейтін, тез дайын болатын өте дәмді десерт дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге қажет, яғни ерітілген шоколад, және де екі түрлі көлемі бірдей печенье мен және форма. Формамызға пергамент қағазын төсеп алып, печеньелердің арасына осылай ерітілген шоколадты жағып, жақсылап тізіп шығамыз. Ақ және қара печенье, яғни шоколадный және сливочный печеньені кезекпе-кезек осылай жағып шығамыз. Міне толық тізіп шықтық. Енді үстіне осылай шоколадымызды толық құйып шығамыз. Менде бельгийский натуральный шоколад. Бұған кез келген шоколад жарай береді. Яғни Қазақстан шоколадында су буында ертіп, үстіне сәл сармай қосып, толық жағып шықсаңыздар болады. Яғни шет жағына үстіне аямай шоколадымызды құямыз. Міне шоколадымызды құйып болдық, енді 1 сағатқа холодильникке қойып қоямыз. Холодильниктен алғаннан кейін осылай әдемі етіп кесіп, үстіне фисташка ұнтағын септім. Енді ол өз қалауларыңызша сеппесеңіздер де болады. Кесілгенде осылай әдемі етіп көрінеді. Жасалу өте оңай, яғни духовканы қажет етпейтін, аяқ асты қонақ келгенде жасай салатын десерттің бірі десек болады. Міндетті түрде отбасыларыңызға ұнайды. Өйткені печеньелердің арасында шоколадымыз сіңіп, жұмсақ болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Жасалу өте оңай. Ұнаса лайк басып, пікір қалдырсаңыздар болады. Қолдауларыңызды күтемін. Көп рахмет.